Папа мен мамам мен асырап ала ма? Оны жаңа сериядан көре аласыздар. 6-шы серия төмендегі сілтемеде. Ақмаржан, сен неге ұйықтамай жүрсің? Апай, сізбен сөйлессем болады ма? Келе ғой. Келе отыр. Құлағым сенде? Айтайын десем, аздап ұялып отырмын. Ұялма, керісінше өзіңнің ойыңды ашық жеткізе берем. Апай, мен соңғы кездері өлең жазып жүрмін. Өлең жазып жүрмін? Қандай керемет. Оны несіне аласың? Өлең жазу екінің біріне беріле беретін қасиет емес. Сол өлеңдерімді мына бір күнделікке жазып жүргенде сізге оқытайыншы деп әдейі алып келдім. Ой жаным, сол. Апай, тек мен кеткеннен кейін оқыңызшы. Әпсе ұяламын. Жарайды. Оқып болғаннан кейін өзіңіз бағасын бересіз ғой. Сау болыңыз апай, тек ешкімге айтпаңыз. Жарайды. Сау бол. Жетім деген неткен ауыр сөз еді. Өртенді ғой көп сәбидің өзегі. Бірақ барлық азаптарға амал жоқ. Жас сәбидің жас жүрегі төзеді. Арман бізге ата-ана құшағы. Аңсаулармен көңіл көкке ұшады. Алғаш рет басқан өмір қадамын тағдыр неге аямастан тұсады. Мейлі біздер сағынышпен өтерміз. Армандарға мүмкін жетпес жетерміз. Еркелемей құшағында ананың жетім деген атпен бәлкім кетерміз. Бұл жетімдік жойса екен тамырын, еш сәбиді жылатпасын тәңірім, перзенттерін тастамасын ешқашан, деген құдай берсе екен әмірін. Ассалаумағалейкум. Мен қасымды іздеп жүрген едім. Сіз бе? Алейкум салам. Мен? Не шаруа? Мен Адоланың мәселесімен келген едім. Қайда Адола? Сіздің ұлыңыз. Нақтырап айтатын болсам, сіздің әйеліңіздің ұлы. Не болды оған? Мүмкін болса, ішке кіріп сөйлессек. Жарайды. Қандай жағдайда тап болғанын айтпай қояйын. Бірақ Абдулла қазір менің үйімде. Сонымен? Сонымен болғанда сізбен немесе анасымен сөйлессем деп келген едім. Сөйлесе алмайсың. Неге? Оның анасы менің әйелім түнде қайтыс болған. Қалай? Солай. Бұрыннан денсаулығы жоқ еді. Ажал келді, өлді, бітті. Артық айырлы болсын. Бауырым, енді ол балам маған керегі жоқ. Тем более, шешесі өлгеннен кейін мені онымен ештеңе байланыстырмайды. Қысқасын айтқанда, менің үйімде орын жоқ қой балаға.
өзің асырап аласың ба, далаға қаңғыт жібересің ба? Маған бәрі бір енді. Солай деңіз. Солай. Түсінікті. Аман болыңыз. Ерасал, не көңіл күйің болмай отыр? Жоқ, бәрі жақсы. Кім айтты саған көңіл күйің болмай отыр деп? Түрің айтты. Ой, бұл түр алдай береді ғой. Түрің өтірікші ма не? Білмеймін. Жүріп тастай үшін ойнайсың ба? Ана мені ұтылай беріп, шаршап ұйықтап қалды. Мен PlayStation ойнай алмаймын ғой. Ой, ештеңе етпейді. Ұтылған жер көтеріп кеттік. Қалайсыңдар балалар? Әке, ана мен PlayStation-ын әбден ұтылды. Жақсы болған екен. Ерасыл, отыра берші. Ой, менің балам PlayStation-ын барлығын ұтып қойды ма сонда? Ой, батырым. Кел, отыра бер. Қалайсың, Абдулла? Бәрі жақсы. Бүгін мен сенің үйіңе барып қайттым. Әкеңмен сөйлестім. Ол менің әкем емес. Иә. Бірақ анаңмен тілдесе алмадым. Абдулла, сен ер азаматсың ғой. Кез келген жағдайға шыдауға тиіссің. Өкінішке орай сенің анаң өлді ма? Несен? Қойып шықтым. Енді маса жақсы болатын еді. Мамаса е, екеуің таяқ жейсіңдер. Ұнайды, ұнайды. Ойымдама. Ой, көреміз оны қазір. Мынау маған ба? Енді саған болмағанда кімдік болушы еді? Сен жастығыңда тұр ғой. Күшті екен. Бұны кім әкелуі мүмкін? Өзің кім деп ойлайсың?
Şın aytsam bilmeyim. Bilmeyim dep koydu koy. Ayaru ayçı kim eken? Kim bolşu edi Timoha? Otsa angaşık koy zere. Kondarşı kaydağın aytpay. Ayaru, sen onu kaydan bilesin? Jüregim sezedi. Pajalısta. Kim bolsa ol bolsın. Bırak seylik kıştı eken. O, unadı mı? Unağanda kanday. Sındı o gireç. Ekevime rahmete, ad duşi. Kettik. O. Közüm senin yasın. Кешіріңізші. Мен осы күнге дейін істеген тірліктерімнің дұрыс емес екеніне енді көзім жетті. Істеген ісің адал болмаса, Құдай тағала тәубеңе таяндырып қояды екен. Өзімнің кішкентайлар халім жеттік жатып. Жазғысыз қинаппын. Ертең ауруханадан жазылып шыққанда солардан барып кешірім сұрайтын боламын. Сен адамнан емес, ала жақтан кешірім сұра. Жарайды. Дегенмен ертелі кеш түсінгенім дұрыс болды. Үйден дүрмеу келдім өзі бүгіндікке. Бірдеңе керек болса айтарсың. Жоқ. Таңертең анам келіп кеткен. Жарайды онда. Мен барайын. Келем ғой тағына. Айсулу, жарай, қош бұл ойымдай бермеш, бәрі жақсы болады. Қалай ойымдамайым, Данияр. Ана болу, әйел үшін ең үлкен бақыт емес пе? Ал мен сол бақытты ешқашан сезіне алмайым. Сен түсінесің ба осы? Түсінем. Түсінем ғой жаным, бірақ асығыс шешім қабылдауға болмайды. Мен сені әлемдегі ең мықты клиникаға, ең білікті маманға көрсетем. Көресің ғой сен әлі ана болып бақытын сезінесің. Мен саған уәде беремін. Қамқорлығыңа рахмет, Данияр. Бірақ дәрігердің де ешқандай клиниканың да пайдасы тиіп жатқан жоқ екенін де өзің де білесің ғой. Айтпақшы, бүгін балалар үйіне баратыныңды ұмытқан жоқсың ба? Жоқ. Бір сағат алдын хабарласам ғой, дайын бол. Жарайды, мен жұмысқа кеттім онда. Thank you.
bugün kamay. Ne oldu? Ne gerek sana? Mağan senin işteki gerek yok. Ne yapıyorsun bu zorun? Ha? Birden orlayın dövürsün mü? Ha, sen şişeğin dizdik beldin mi? Ne sen şişeğin görüp kalan bilesin mi? Bileyim. Bilsen sol. Ana benim üyüm mağayına yol aşı olma. Bar. Mamam kayda yerlendi. Керек жүр. Отыр, апарай. Керек жоқ өзім барам. Тек қай жерде екен айт. Кешірсін. Кешірсін мен, мама. Кешірсін. Асеке, мынау енді менің фирмамның атынан балаларға кішігірім сыйлық. Дәке, рахмет. Балалар үйіне жасаған жақсылығыңыз Аллаға айтсын. Біздің балдар сіздердің құрметтеріңізге концерттік бағдарлама дайындапты. Соны көріп тамашалайық. О, айтқандай Айсұлу ханым қайда? А, ол кісі сол жерде шығар. Жаңа балалармен жүрген. Onda yürük. Kalaysın nere? Torgaylar? Jaqsı. Jaqsımız ağa özüñiz. Ne jumsın bolmasın ne? Dayınsındar ma konsertke? Ya, ağay dayımız. Ne dayınsındar? İstiyip yasınlar öz sendir. Öleñ aytamız ğa. Әншісіндер ма не? Жоқ. Онда немене өлең айтайын деп тұрсыңдар? Айқормен айтамыз, айқормен. Немен айтсаң да? Айта аласыңдар ма? Айтыңдар. Айта алмайсыңдар ма? Олай позор болмаңдар. Ұқтыңдар ма? Мынау айтуы мүмкін енді мейлі. Бір рет естігем. Е, ыржи, маше. Еркек деген боларға да болмасқа да олай күле бермейді. Естеріне болсын. Әнші болыңдар. Басқа болыңдар. Еркек болып қалыңдар. Түсіндер ма? Давай, сәттілік. Kaldırma cidan varlasın.
қандай зар тартасыңдар? Жалғыздықтың зарығын ашылғанда мен сендерді асылдар деп ем. Жоқ, тас екен жүректеріңде. Шыншылдық деген жоқ екен тілектеріңде. Өздерің оны көлкірсіп жасырған менен мейірімге сараңсыңдар. Түбі содан жазымда табарсыңдар. Бір жылы көзқарастарына зарыққанымда соның өзі ақ бағыт қой, қамыққан оға, найзағайдай атқылап жанарларында. Апа, мен мамам мен асырап алама. Оны жаңа сериядан көре аласыздар. 6-сы серия төмендегі сілтемеде.